Еуразияның ең даласында әлемдегі ең ірі империялардың бірі құрылған. Оның билігі Сары теңізінен Джерруда теңізіне дейін жеткен. 12 ғасырда Моңғол империясы құрылмай тұрғанда, кең байтақ даланы көптеген көшпелі түрік және моңғол тайпалары мекендеді. Олар мал бағумен тіршілік еткен. Киіз үйлерде тұрып, жазда жайлауға, қыста қыстауға көшіп қонып жүрген. Көшпенділердің қауымында үй шаруашылығы мен көшті басқару әйелдердің арқаларында болатын. Ал еркектер болса, жаугершілікпен айналысты. Көшпелі тайпалар ылғи бірімен бірі талас тартысуда болды. Бұл алауыздық Буржигин деген ақсүйек руынан шыққан Темучиннің арқасында ғана аяқталды. Әкесінен жастайынан айырылып, жоқшылық көрген Темучин өзге хандармен саяси одақ құрып, біртіндеп билікке келді. Басқа хандарға қарағанда, ол сарбаздарын тегін емес, қызметі мен батылдығына қарай бағалады. Оған қоса, бағындырған тайпалар оған қарсы шықпас үшін, олардың сарбаздарын да өз әскеріне енгізді. Міне осылардың арқасында Темучин 1206 жылы дала құрылтайында ақ киізге көтеріліп, Шыңғыс хан лауазымын алды. Көшпенділер көкке табынған. Олар үшін ата-бабаларының әруақтары мен табиғат күштері киелі болатын. Бәрінен биік көк тәңірі тұрды. Шыңғыс хан көк тәңірі оған өз атынан бүкіл дүниені бағындыруды бұйырғанына сенді. Бұның сәті жер қайысқан түрік-моңғол тайпалары біріккенде түсті. Оларға бағынбау, тәңірге бағынбаумен тең. Ал ондайлар өлуі керек. Шыңғыс ханның бастауымен, моңғолдар алдымен солтүстік Қытай мен Хорезмді басып алды. 1227 жылы ұлы қаған өлгеннен кейін билік оның балаларына көшті. 1236-42 жылдары Бату ханның әскері Дешті Қыпшақ пен Русь князьдіктерін бағындырып, Еуропаның тағы екі әскерін талқандады. 1250 жылдары Құлағу хан Бағдатқа дейінгі мұсылман жерлерін, ал Құбылай хан 1279 жылы оңтүстік Қытайды жаулап алды. Империядағы өмір тонау мен соғыспен шектелмеген. Моңғолдар жаулап алған елдердің ішкі саясатына араласқан жоқ, және оларды басқару үшін жергілікті халықтан нәмеңгер тағайындады. Тәңірге сыйған моңғолдар барлық дінге бірдей қарады, қыспақтаған жоқ, керісінше алым-салықтан босатты. Олар қолөнершілер, ғалымдар мен инженерлерді бағалап, мемлекеттің түкпір-түкпіріне орналастырды. Империядағы ең құнды зат алтын дүрия болатын. Оны жасау үшін Қытайдан жібек, Тибеттен алтын және Бағдаттан тоқымаша келінді. Хандар алтын дүриядан өздеріне шапан, аттарына әбзел, шатырларына астар тіккізді. Моңғолдар Қытайдан келген зеңбірек жасаушы шеберлерді де ерекше бағалады. Еуразияның басым бөлігі біріктірілгендіктен, ол жібек жолы бойындағы сауда қайта өркендеді. Оған қоса үгедей қаған шабармандар мен почта жүйесін құрған. Теңіз саудасының ең өтімді тауары Қытайдың ақ керамикасын Иранның көгілдір бояумен әшекейлендірген кезде пайда болған фарфор еді. Қанша жерден ұлы болғанмен, Моңғол империясында ақыр келді. Ұлы қаған атаға атадан балаға мұра ретінде қалған жоқ, қағандар құрылтайда көтерілетін. Бұл қаныпезер төрелердің билік үшін талас тартысына келді. 1260 жылдары Шыңғыс ханның 4 ұлының тұқымдары мемлекетті 4 ұлысқа бөлді. Қытайда Құбылай негізін салған Юань династиясының билеген кезі ғылым мен мәдениеттің алтын ғасырына айналды. Иранда елхандардың билеуінде жаңа монументалды сәулет пен парсы миниатюра өнері дамый бастады. Ал Орта Азиядағы Шахатай хандығы Әмір Темір мен оның Моғол империясының негізін қалаған ұрпағы Бабыр секілді қолбасшылардың отаны болды. Кейін Шығыс Еуропада Мәскеу деп аталатын ірі қала әлемдік державаға айналады. Бірақ әзірше ол алтын орданың билеуінің астында болды. Мемлекеті ұзаққа созылмаса да, моңғолдар тарихта теңдесі жоқ өшпес мұра қалдырды.